Вавилон қабырғалары. Вавилонның ежелгі қабырғаларына апаратын жолды Банзар есімді қатал әрі қартаң жауынгер күзетіп тұр. Қабырғаның үстінде қаланың жау жүрек қорғаушылары жанталаса ұрыс жүргізуде. Мыңдаған тұрғыны бар осы бір ұлы шаһардың одан әрі аман қалуы соларға ғана байланысты. Зәулім қабырғаның арғы жағынан шабылдаушы әскердің шуы, мыңдаған адамдардың айқай ұйқыы, мың сан аттар тұяғының дүбірі, құлақ қапаны атқылаған тасатқыш тарандардың тарсыл-тұрсылы құлақ шарады. Қала көшелерінен жиналған найзагерлер қақпа маңына шоғырланды. Олар таран соққысына шыдамай, қақпа ашыла қалса, лап қоятын жауға төтеп беруге дайын. Олар көп емес. Вавилонның негізгі әскері патшамен бірге шығысқа Элам еліне шабуылға аттанған еді. Олар жоқта қалаға жау шабарын ешкім күтпеген. Сондықтан да қаланың қорғаушылар аз саны болатын. Солтүстіктен Ассирияның көп санды әскері тұтқиылдан шабылдады. Енді бекініс қабырғаларының басты соққа тойтарыс беруіне тура келіп тұр. Банзардың маңына өңдері қашып, үрейлері ұшқан қала тұрғындары шоғырланып қалыпты. Олар шайқас барысынан хабар күтеді. Ұрыс алаңдарынан әкелініп жатқан қаза тапқандар мен жарақат алғандар легіне жүрексіне көз салады. Шабуыл негізінен осы жерге бағытталған. Жау жаға қала бекінісін үш күн бойы айналып жүріп, күтпеген жерден өздерінің басты күштерін осы қақпаларға қарай бұрады. Қабырға үстіндегі қорғаушылар жаудың көтеру құрылғылары мен сатыларына жебе жаудырып, ыстық май шашып, жау әскері қорған үстіне шыға қалса найза іске қосылуда. Өз кезегінде жау садақшылары бекініс қорғаушыларына жебені қарша бұратып жатыр. Қарт банзар тұрған позициядан бәрі алақандағыдай көрінеді. Ол шайқас алаңына басқалардан жақын тұрады. Оған шабуылдаушылардың іс-қимылы туралы ақпарат алдымен жетеді. Қолдары қалтыраған қарт саудагер оның қасына әупіріммен әрең жақындады. Айтшы, айтмаған деп жалынды. Жау жаға қала бекінісін бұза алмайды ғой. Олдарым патшамен бірге соғысқа кеткен, кемпірім екеумізді қорғайтын ешкім жоқ. Олар бар мүлкімді, жиған тергенімді тонайды, ештеңе қалмайды. Біз әбден қартайдық, қорғануға да, құл болуға да жарамаймыз. Қараптан қарап бақилық боламыз. Айтшы, олар ішке өте алмайды ғой. Сабрет досым, деді сардар. Вавилонның бекінісі берік. Базарға барды, кемпірің айтты. Бекініс патшаның қазынасын қалай сақтаса, сендерде де мал мүліктеріңде де дәл солай сенімді қорғайтын жеткіз. Жебе тиіп кетпес үшін қорғанға жақын жүр. Саудагердің орнын сол сәтте емізулі бала көтерген әйел басты. Сардар, айтыңшы, не боп жатыр? Ештеңе жасырмаңызшы. Бейшара күйеуімді тыныштандырайын. Жарақат салдарынан оның ыстығы көтеріліп жатыр, бірақ соған қарамастан қалқан мен найзасына ұмтыла береді. Баласы екеумізді қорғағысы келеді. Жау жағы бекіністі бұзып өте алса, ешкімге аяушылық жасамайды, дейді. Үрейіңді бас айналайын. Вавилон бекінісі сені де, перзентіңді де, болашақта дүние есігін ашар сәбиіңді де қорғайды. Қорған биік, әрі берік. Шабуылға шыққандардың басына ыстық май құйып тұрған біздің жау жүрек жауынгерлердің даусын естіп тұрған жоқпысың? Естіп тұрмын. Қақпаны соққылаған таранның дүңкілі де құлағымды жарып барады. Еңе бар. Бекініс қақпалары таранның соққысына төтеп береді. Қабырға үстіне шыға қалғандар болса, оларда найзалар қағып түсіреді. Абайлап жүр. Үйлердің арасымен қайт. Банзар мұздай қаруланып, көмекке жеткендерді өткізу үшін қапталға ығысты. Қола қалғандары сарт сұрт еткен олар өте бере бойын үрей билеген қаршадай жақындап келді. Айтыңызшы, сардар, біз аман қаламыз ба? Үрейді ұшыратын дыбыс күшейіп барады. Қанға боялғандар көп, тым қорқынышты. Апам, кішкентай інім, біз енді не істейміз? Қайда барып жан сақтаймыз? Қарт сарбас көзін сығырайтып иегін көтерді. Қорықпа, балақай, деді. Қыздың басынан сипап. Вавилон бекінісі анаңды да, сені де, ініңді де қорғайды. Ұлы Семирамида патшайым сол үшін бұл бекіністі осыдан 100 жылдан астам уақыт бұрын тұрғызған. Бұған әлі ешкім басып кірген емес. Кері қайт та, апаң мен ініңе айта бар. Бекініс берік, қорқатын ештеңе жоқ. Бірнеше күннен бері күзетте тұрған банзардың назарынан ештеңе сырт қалмайды. Жаңа қосалқы күштер үстісіне келіп те жатыр. Қаза тапқандар мен жарақат алғандарды майдан даласынан үздіксіз әкетіп те жатыр.
Үрей ұшқан жұрт алдымен банзарға келеді. Олардың бәрінің қоятын бір сұрақ. Бекініс төтеп бере ала ма? Ардагердің бәріне көкірек кере қайтарар жауабына. Вавилон бекінісі сендерді сеніммен қорғайды. Үш апта және бес күн бойы шабуыл бір сәтте толастамады. Банзардың жүзі түтігіп кетті. Ернін аяусыз тістеумен болды. Көмекке келген жаңа жауынгерлер легі үзілмей, жоғары қарай өтіп жатса қаза тапқандар мен жарақат алғандар тізбегіне солай тоқтамай, қала ішіне қарай жол тартуда. Күн өткен сайын бекініс түбінде жау жағының өліктері үст-үстіне үйіле берді. Оларды түнде ғана алып кетіп жерлеп жатты. Төртінші аптаның бесінші түні ғана айқай-шу сап тыйылды. Жаңа шыққан күннің жарық сәулесі жап шегініп бара жатқан жау жағының әскері мен көтерілген қою шаңда айқын көрсетіп көрді. Арқаланған бекініс қорғаушыларының айқайы айналаны дүр сілкіндірді. Бұл жеңістің алғашқы дабылы еді. Айқайды қорған түбінде кезегін күткен сарбаздар іліп әкетті де күшті жаңғырық қала көшелерін аралап кетті. Жұрт үйлерінен шықты. Көшелер халыққа лық толды. Өткен апталардың барлық қорқыныш үрейі қуанышты айқайға ұласты. Вала шіркеуінің мұнарасынан жеңіс шалына лапылдады. Көкке көтерілген көгілдір түтін будақтары қуанышты жаңалықты жан жаққа таратып алып барады. Вавилон бекінісі қала қазынасын тонап, оның тұрғындарын құл етуді көксеген қаһарлы жауға тағы да тойтарыс берді. Вавилон ғасырдан ғасырға жетіп, гүлденіп, түрлене берді. Өйткені ол толық қорғалған еді. Басқаша болуына ол ешқандай жол қалдырмады. Вавилон бекінісі қорғанысқа деген адамдық қажеттіліктің іске асу бет. Бұндай ниет барша адамдарға тән. Бүгінде ондай ниет сонау алыс күндердегіден кем емес. Бірақ енді бізде сондай мақсатқа қызмет ететін әлде қайда сенімді әрі қуатты жүйе қалыптасқан. Бүгінгі сақтандыру компаниялары, жинақ шоттары, мақсатты инвестициялар аталған жүйеге жатады. Олар бізге кез келген есіктен кіріп келуі мүмкін. Күтпеген пәле жаладан қорғануға көмектеседі. Бізге тиісті дәрежедегі қорғау ауадай қажет. Вавилондық түйе сатушы. Адам қаншалықты аш болса, басы соншалықты жақсы дейді. Сондайлық астың иісі айқынырақ сезіледі. Азмурдың ұлы Таркат осылай ойлады. Біреудің бағындағы ағаштан үзіп аузына салған екі інжірін айтпағанда, нәр татпағалы екі күн болды. Әлгі бақтан басқа ештеңе жұлып үлгермеді. Үйінен жүгіріп шыққан долы әйел соңына түсті. Көше бойлап қуды, тіпті базар алаңынан өтіп бара жатқанда да ащы даусы құлағында жаңғырды. Қалтыраған қолдарын себеттегі уылжып піскен жемске молынан салар еді, әлгі әйелдің шаңқылдаған үні жолын бөгеді. Ол бұрын Вавилонның базарында осынша мол әрі исаңғыған ішіп жем болады деп ойламапты. Базар алаңынан өтті де керуен сарайына барып, есік алдында ары бері жүрді. Таныстарының бірін кездестіріп, одан ең болмаса мыс тиын қарсы алуды ойлады. Тек сол ғана түнерген өтірікшінің жүзін жадыратып, дәмханадан шала байып шығуға мүмкіндік берер еді. Ақшасыз адамның шақырылмаған қонақтай күйге жетін ол жақсы біледі. Ойға шомған ол, құдай ұрғанда өзі кездесуден қашқақтап жүрген адамын бетпе-бет кеп қалды. Бұл ұзын тұра, тарамыз түйе сатушы Дабасир еді. Қарызын әні қайтарам, міні қайтарам деп Дабасирді алдаумен жүргенді. О, мынау Таркат қой, дегіш қуаны дауыстады. Менде сен ойлап, бір ай бұрын алған қосмыс бақыр мен одан да ертерек қалтасына салған күміс түйінді қашан қайтарар екен деп келе жатырым. Кезескеніміз жақсы болды, маған ақша керек еді. Ал, не дейсің? Таркаттың жүзі қызарып сала берді. Ашты халқымнан қысып тұрғанда сөз құмар Дабасирмен дауласуға қайдан шамасы болсын. Кешіре көр, деді ол құмығып. Бүгін сен мен есептесердей менде мыс тиын да күміс ақша да жоқ. Жерден қаз, көрден қаз тап, деді Дабасир жанын қоймай. Саған екі мыс пен бір күміс тиын табу не тұрады? Әкеңнің кәрі досы ретінде қиын шақты саған қол ұшын создым қой. Табылмаспын. Қыр соңымнан бір бәле қалмай қой. Қайдағы бәле? Өз қатең үшін құдайларды кінәлама? Сәтсіздік қарызымды қалай қайтарам дегенде емес, тек алуды ғана ойлайтын адамның соңына түсіп, кәне, жүр менімен, тамақтанып болғанымша күтесің, қарнымды тойдырған соң саған бір хикаяны айтып бергім келеді. Дабасердің беттен алар турашылдығы Таркатты жапырақтай қалтыратты. Дегенмен бұл шақыру дәмхана табалдырған аттауға мүмкіндік беретін еді.
Дабасир оны түпкі бұрышқа қарай термеледі. Екеуі кілемше үстіне жайғасты. Оларға дәмхана иесі Каускор жымия күліп жақындағанда, Дабасир өзіне тән сөз құмарлығын басты. Кәне, шөл даланың семіз кесірткесі, маған жақсы қуырылған қойдың жас етін, және де көбірек нан мен көкөніс әкел. Себебі кәдімгідей ашықтым. Айтпақшы, досымды да ұмытпа. Оған бір құмыра салқын су әкел. Аспан айналып жерге түскенде аптап ыстық. Таркаттың жүрегі дүрсілдеп қоя берді. Дабасердің қоятын құмағайлана асағанына қарап, қалай су ішіп қана отырмақ? Бірақ ол ештеңені ашып айтпады. Дабасир үнсіздік дегенді тіпті білмейтін сияқты. Дәмханаға кірген таныстарына сәлем ретінде күлімсіреп қол бұлғады да сөзін жалғады. Урфадан оралғандардан бір бай туралы естідім. Ол кәдімгі тасты жұп-жұқа етіп тілдіріп, үйін жаңбырдан қорғау үшін терезесіне салдырыпты. Тастың жұқа тілінгені соншалық одан сыртқа қарауға болады екен. Бір қызығы ол әлемді мүлде басқаша етіп көрсетеді деседі көргендер. Бұған не дейсің? Таркат, дүниенің мүлде басқа түске боялып шыға келуі мүмкін бе? Бәрі мүмкін деді Таркат. Оны қайдағы бір әйнек тас емес, Дабасир алдына қойылған семіз қой етті қатты алаңдатты. Оған сенем. Өйткені өзім де басқа түсті әлемді көрдім. Саған айтқалы отырған хикаям сол туралы. Яғни дүниенің кәдімгі түсін қайта көргенім жайында үрбит. Дабасир бір қызық хикая айтқалы отыр деп, көршілер сыбырласып, төсеніштерін соған қарай жылжыта бастады. Басқа келушілер де асты былай қалдырып, әңгімеге жақын дөңгелене жайғасты. Бәрінің қолдарында жартылай мүжілген жілік, жалғыз Таркат қана сілекейін жұтынып отыр. Дабасир қоятын бөлсер емес. Тіпті ыдыстан еденге түскен бір тілім нанды да ұсына қоймады. Дабасир аузындағы етті қылғытқан соң әңгімесін бастады. Айтқалы отырған хикаям өзімнің жастық шағыма қатысты. Ол қалай түйе сатушы болғаным туралы. Араларыңда Сирияда құл болғанымды білетіндерің бар ма? Бөлме шараның ұясында көлдеп кетті. Бұл Дабасирге жағымда әсер еткенде. Жас кезімде, деген ол, бір кесек етті шайнаға отырып сөзін жалғады. Әкемнен ер тұрман жасауды үйрендім. Әкемнің шеберханасында жұмыс істей жүріп, әйелім екеумізді асырадым. Әрі жас, әрі тәжірибесіз едім. Табысым онша көп болмаса да, қарапайым тіршілікке жететін. Көп нәрсе еленгім келеді, бірақ қолай етуге мүмкіндік болмады. Алайда ұзамай дүкеншілердің менде бар мүмкіндікпен санаспай-ақ қарыз бере салатынын байқадым. Өз табысынан көп ақша жұмсайтын адамның жоқ жерден жел шақыратынын, ал ондай құбылыстың 10 сан пәле жаланы айдап әкелетін жас әрі өмірден түйген аз болғандықтан әрине білген жоқ. Содан да орынсыз тілектеріме бой алдырып, қымбат киімдер алдым, әйеліме зергерлік бұйымдар әпердім, әупірімдеп жүріп, қарыздарымнан әрең құтылатын. Біраз уақыт жаңбыр-жаңбырдың арасымен жүре алдым. Соңыра өз табысымның тіршілік етуімен бірге қарыздарымды жабуға жетпейтін түсіндім. Несие берушілер резюме түсіп, қымбатқа алған нәрселерінің ақысын төлеуді талап ете бастады. Өмір сүру қиынға айналды. Достарымнан қарыз сұрауға көштім, бірақ оны төлеудің реті келмей қойды. Жағдайым барған сайын ауырлай түсті. Әйелім Түркінде де кетті де, өзім Вавилоннан гөрі жас адамның өмір сүруіне қолайлы басқа қалаға қоныс аударуды жөн көрдім. 2 жыл бойы кірешінің ауыр халін бастан кештім. Сөйтіп жүріп, елсізде қару күзетсіз керуендерді тонайтын қарақшыларға қосылдым. Бұндай іс әрекеттің абыройлы әкенің ұлына лайық еместігі белгілі. Бірақ ол кезде дүниені түрлі түсті асыл тастардың жарқылымен бағаладым. Өзімнің қаншалықты құлдырағанымды ұқпадым. Біздің алғашқы керуен тонауымыз сәтті болды. Алтын, жібек, тағы да басқа қымбат тауарларды қолға түсірдік. Генер қаласына мол олжамен барып, қолда барды оңды-солды шаштық. Келесі тонау әрекеті сәтті шықпады. Керуенге лап қойғанымыз сол еді, күшті қарсылыққа тап болдық. Әлгі керуенді қорғауға келісім берген жергілікті тайпа өкілдері бет қаратпай быт-шытымыз шығарды. Біздің екі басшымыздан бірін өлтіріп, қалғанымызды Шам қаласына айдап әкелді, онда бар киімімізді сыпырып алып өзімізді құлдыққа сатып жіберді. Сириялық тайпаның көсемі мені 2 күміс тиынға сатып алды. Шашымды сыпырып тастады да беліме лапа болады, мата байлады. Сөйтіп кәдімгі құл болдым да шықтым. Қамсыз, мұңсыз жас емеспін бе?
Бұл өткінші ғана күлкілі жайт деп ойладым. Бірақ бір күні қожайын өзінің төрт әйелінің алдына шығартты, олардың мені әдек ретінде алуларына рұқсат беретінін жеткізді. Жағдайымның тым мүшкілдігін сонда ғана ұқтым. Шөлейтте өмір сүретін бұл тайпа жабайы әрі аса жауынгер болады. Не қаруым, не қашуға тиіттейді мүмкіндігім жоқ болғандықтан толығымен солардың билігіне өттім. Үрейім ұшқан мені төрт әйел елеметті, тіпті байқамағандай. Олардың маған аз да болса аяушылық танытар-танытпасын білмедім. Сира бәйбіше жас жағынан басқаларынан үлкен еді. Ол маған қарады, бірақ жүзінен еш өзгеріс көрінбеді. Одан аяушылық күту бекершілік деп ойладым. Келесі әйел тәкаппар сұлудың өзі екен. Ол маған балшықтағы құртқа көз түскенде селқос көз салды. Екі жас тоқал себепсіз жарқылдап күлумен болды. Маған тиісті үкім шыққанша тік тұрдым. Уақыт жылжымай қойды. Әйелдердің қай-қайсысы да өздері шешім айтудан гөрі басқасының сөзін тыңдауға бейім сияқты. Ақыр соңында Сира зілді үн қатты. Бізде әдектер жеткілікті, ал түйе айдаушылар аз. Барының өзі түкке жарамайды. Бүгін ауру шешеме барып, халім білім керек еді. Ал түйені сеніп тапсыратын бірде-бір қол жоқ. Мына қолдан сұрыш, түйе бауға қалай екен? Түйе жөнде не білесің деп сұрады қожайын. Оны шөгіре алам, қомдайым. Ұзақ жолды шаршамай жүріп өтуіне қажетті жағдай жасаудан хабардарым. Егер қажеттілік туса, түйені емдей алам. Мына құлдың әңгімесі түзеу екен деп бағалады қожайын. Сира, қаласаң осына айдаушы етіп ал. Осылайша Сираның қарауына өтіп, сол күні шалғайдағы сырқат шешесіне оның түйесін айдап бардым. Сәті түскен жағдайды пайдаланып, оған тағдырыма араша түскен үшін ризашылығымды білдірдім, және өзімнің тумысымнан құл емес, Вавилондағы беделді шебердің, ерікті адамның ұлы екенімді айттым. Басымнан кешкен жайтты да баяндап едім, алайда оның жауабы етімнен өтіп сүйегіме жетті. Егер осалдығың осындай жағдайға дейін құлдыратса, сен қалай өзіңді ерікті адамның ұлымын деп санай аласың? Егер адамда құлдың жаны болса, ол қайда және кімнен туылғанына қарамай, ойпаң жерді қуалай ағатын су секілді түбінде құлдыққа түседі. Егер сенде ерікті адамның жаны болса, өз қалаңда жүріп ақ тағдырдың тәлкегіне қарамастан құрмет пен абыройға бөленерің. Бір жылдан астам уақыт құл болдым. Құлдармен бірге тұрдым, бірақ олардың біріне айнала алмадым. Бір күні Сира маған сұрақ қойды. Басқа құлдар қолдары босай қалса, бір-бірін іздейді. Сен неге шатырда шападан жалғыз отырсың? Бір кісі айтқан сөзің мені әлі толғандырып жүр деді. Менде құлдың жаны жоқ екен. Олармен бірге жүре алмаймын, сондықтан жалғыз отырмын. Маған да жалғыз сұрауға тура келеді, деді ол. Жасауым мұрасан мол болғандықтан қожайын маған үйленген, бірақ ол мені сүйген емес. Әйел де өзін сүйгенді қалайды ғой. Сол себепті де бедеу болдым. Ұрпақсызбын, ұлым да қызым да жоқ. Үйде жалғыз отыруға мәжбүрмін. Егер еркек болсам, құлдықтан гөрі өлімді лайық санар едім. Бірақ тайпамыздың әдет-ғұрпы әйелдерді еріксіз күнге айналдырады. Бұл жолы мен туралы не ойлайсың деп сұрадым. Мендегі рух кімге лайық? Ерікті адамға ма, әлде құлға ма? Өз кезегінде ол Вавилондағы қарызыңды өтегің келе ме деп сұрады. Иә. Сол ой мазалап жүр. Бірақ оған мүмкіндік жоқ қой. Егер бірнеше жыл өтіп, сен оған талпынбасаң, онда жаның бұрынғысынша құлға тән болғаны. Ер адам өзінің абыройын ойлау керек. Ал қарызын өтемейтін адамды сыйлауға бола ма? Қолына не келеді? Сирияда құлдықта жүрген жоқпын ба? Ендеше Сирияда құл болып қала бер, бос белбеу. Әлсіз емеспін деп қызбалана ақталды. Дәлелде соны. Қалайша? Сенің патшаң жауларымен айқасқанда кез келген мүмкіндікті пайдаланды емес пе? Сенің дұшпаның ол сенің қарызың. Сені Вавилоннан сол қуды емес пе? Демек ол сені әлдеқайда мықты. Егер сен онымен ерлерше күрескеніңде, оны тізе бүктіріп, жерлестерінің арасында абыройлы азамат болып жүрерің. Содан кейін осы бір әділетсіз кінәлауды ойымнан шығара алмай басым қатты. Ойша онымен тауласып, жанымның құлға тән еместігін айтып, өзімді өзім ақтаумен болдым, бірақ қордаланған ой пікірімді Сираның бетіне тура айтар мүмкіндіктің реті түспей қойды. Үш күннен кейін күтуші қыз бәйбішеге шақыра келді. Анам тағы сырқаттанып қалды, деді ол. Келенің ішінен ең жақсы екі түйені тез қомды. Бірнеше месті суға толтыр және ұзақ жолға жетерлік азық ал. Қызметші қыз азық-түлік береді.
Жалма-жан түйелерді қомдадым. Қызметші қызды жолазықты сонша мол бергеніне қайран қалдым. Өйткені бәйбішенің анасы бар болғаны бір күндік жерде тұратын. Қызметші артқы түйеге отырды. Мен бәйбіше жайғасқан алғашқы алдыңғы түйені жетектеп жүрдім. Біз межелі жерге жеткенде қас қарайған шақ еді. Сира қызметшіні үйге жіберді де менен нан сұрады. Давай, сир, сендегі жан ерікті адамдікі ме, құлдікі ме? Еріктінікі, деп жауап қайтардым. Енді соның дәлелдейтін мүмкіндік туып тұр. Қожайының маскүнемге айналды. Ал қызметшілері кер жалқау. Мына түйелерді ал да қаш. Мына қоржында қожайынның киімі бар. Соны кисең сені ешкім құл деп ойламайды. Сен ауру анаммен әуре боп жүргенде түйелерді ұрлап қашып кетті дерім. Сенде патшайымның рухы бар екен, дедім оған. Бақытты болуыңды тілеймін. Мендей әйелді қандай бақыт болушы еді, деді ол. Еліңе апара жолға түс. Шөл құдайлары саған жар болсын. Жол ұзақ. Елсізде қоректе суда жоқ екенін білесің. Ұзақ үгіттеудің керек болмады. Бәйбішеге шын жүректен алғыс айтып, қараңғылыққа жұтылып кете бардым. Ол ел маған беймәлім еді, сондықтан да Вавилонның қай бағытта екенін шамалап қана білдім. Соған қарамастан шөлдің жал-жал құмын батыл кешігіп алға қарай жүре бердім. Түйенің біріне мініп, екіншісін жетекке алдым. Қожайынның мал мүлкін ұрлап қашқан құлдың алдағы тағдыры қандай боларын ойлаумен түні бойы және келесі күні де тоқтамастан жүре бердім. Келесі күні кешке қарай өзіме беймәлім қыратты жерге тап болдым. Түйелердің табандарын қырлы тастар жаралап тастады. Олардың алға басып жүруі мұңға айналды. Бір ретте не адамды, не аң құсты кезіктірмеді. Мынадай ит байласа тұрғысыз жерде бұған таңданатын не бар? Бұндай қатерлі сапардан жан баласының ілуді біреу ғана мың қалуы мүмкін. Күннен күнге алға жылжу дегенің ілбуге ұласты, азық та, су да таусылды. Күн аяусыз күйдіреді де тұрады. Тоғызыншы күні түйеден сыпырылып түсімде, оған қайтам мінуге күшім жоғын білдім. Енді елсіз шөлетте ажал құшу ғана қалды. Жерде жатқан күйі ұйықтап кетіппін. Таң ата шыққан күн сәулесі оятты. Сүйретіле тұрдым да жан жағыма көз салдым. Таң қауадан салқын леп сезіледі. Түйелерім алысқа ұзамай шөкіпті. Қимылсыз. Айнала тас аралас құм, әр жерден тікенді шөп көзге салынады. Суда адам мен түйеге жарайтын қоректі жоқ. Осында елсізде ғұмырымның біткені ме? Басым қай кездегіден де жақсы істеп тұр. Ал денем өзінің маңызын жоғалтқандай. Жарылған әрі қан қатқан ерінде құрғап, ісінген тілде аш қарында ешқандай мән қалмады. Алысқа көз тастап, өзімнен өзім тағы сұрадым. Жаным кімге тән? Құлға ма? Ерікті адамға ма? Сол сәт миымда айқын ой жылтылды. Егер құл болсам, онда жата кетіп мына елсізде арам қатуым керек. Қашқын құлға лайық ажал осы. Егер тәуелсіз адам болсам, Вавилонға апарар жолды қалай да тауып, маған сенім артқан адамдарға берешегімді қайтарып, сүйікті жарым мен туыстарым аман есен оралуым керек. Сені Вавилоннан солғуды емес пе? Сира осылай деп еді. Шын сөз. Неге ер адамға лайық әрекет етпедім? Неге әйелімнің төркініне кетуіне жол бердім? Осы кезде таңғаларым жайт болды. Кенет дүниенің түсі кенет өзгеріп кетті. Бұған дейін оған түрлі түсті тастар арқылы қарап келіппін. Соны бір ғажайып күш көз алдынан сырып тастағандай болды. Мен сол сәтте өмірдің шын бағасын айқын сезіндім. Шөлдедім бе? Жоқ. Не істеу керегін түсіндім. Біріншіден, Вавилонға жетуім, екіншіден қарыз берген әр адамға жолығуым керек. Оларға ұзақ жылға созылған қаңғу мен бақытсыздықтан кейін елге оралдым. Енді қарызымды қайтару үшін әрекет ететінімді айтам. Содан кейін әйеліме арнап үй салып, ата-анам мақтан жетердей қаланың абыройлы тұрғыны болуға тиіспін. Қарыздарым маған нағыз дұшпан екен дағы, қарыз берген жандар достарым болып шықты, өйткені олар сенім артты ғой. Өлермендікпен орнымнан тұрдым. Аштыққа да шөлге де назар аудармадым. Олар Вавилонға барар жолымда кедергі келтіре алмады. Бойымда еркін адамның рухы оянды. Ол мені достарымды қайтарып, жауларыммен беріспей шайқасуға қайрап бақты. Қырылдаған даусымнан тәуелсіз адамға тән ерік жігерді сезінген түйелерімнің тұманданған көздерінде тіршілік ұшқыны пайда болды. Шөккен түйелерім бірнеше рет ұмтылыстан кейін төрт аяқтап бойларын тіктетті, ішкі түйсігімнің болжауына сәйкес оларды солтүстікке, яғни Вавилонға қарай бағыттадым. Ұзамай біз су көзін таптық. Жеткен жеріміз құнарлы екен. Өсімдік пен жеміс ағаштары да жетерлік.
Вавилонға барар жолды да таптым. Өткені ерікті жан өмірдің түйінді мәселелер тізбегінен тұратынын білет. Білет те шетінен шешу керсет. Ал рухсыз құлдың сыңуы оңай. Ол құлмын ғой. Қолынан не келет деген одан ары аса алмайды. Таркат, сен қалай ойлайсың? Аш қарынға ойлану оңай ма? Өзіңді өзің құрметтеуге жеткізер жол іздегің келмей ме? Дүниенің нағыз шынайы түсін көре аласың ба? Қарыздарыңды адалдықпен төлеп, бұрынғыдай Вавилондағы абыройлы адамға айналуға құлқың бар ма? Жігіттің жанарына жас үйірілді. Сен көз алдыма жаңа өмір үлгісін әкелдің. Өзімде ерікті жанға лайық рух барын сезіне бастадым. Сонымен де Басир Вавилонға келгеннен кейін не істедің деп сұрады тыңдаушылардың бірі. Мақсат болса, оған жетер жолды табылады деп жауап берді. Біріншіден, қарыз бергендердің әрбірімен жолығып, сабырлық танытып, қарызымды қайтаруға мүмкіндік берер уақыт сұрадым. Көпшілігі жайдары қарсы алды. Әрине, балағаттағындары да болды, бірақ көп маған қол ұшын беруге әзір еді. Олардың бірі өзім зәру болған басты нәрсеге көмектесті. Ол өсім қорматон еді. Сирияда түйе айдағанымда естіген ол қарт саудагер Небатурға аттандырды. Сол кезде шыққан патшаның жарлығына сәйкес әскери жорыққа қажет мықты да дені сау түйелер әкелу үшін оған арнайы тапсырма берілген екен. Түйе жөнінде білетіндерім дер кезінде кәдеге асты, көп ұзамай соңғы мыстыйын бақырға дейін қалдырмастан қарызымды толық өтедім. Осыдан соң ғана еңсемді көтеріп, беделді адамдар санатына абыроймен қайта қосылдым. Дабасер тағы да асқа бас қойды. Каускор, сен оңбаған жылан екенсің, деді ол. Айғайлап аспазды шақырды. Қой еті суып қалды. Тура қазанның тағы да ыстықтай жеткіз. Досымның ұлы Таркатқа да мол ет әкел. Ол да аш, менімен табақтас болғысы келеді. Ежелгі Вавилонның түйе саудагері Дабасердің хикаясы осылай тәмамдалды. Ол өзіне дейінгі данышпандар білген әрі көп уақыт бұрын іске асырған бір ұлы ақиқатты ұғынып, өз жанын жаңаша жаңғыртқан болатын. Бұл ақиқат талай замандарда адамдарды қиындық белесінен асырып сәттілікке жеткізді. Адамдар ол ақиқаттың сиқырлы күшін ұққанша әрдайым осылай бола бермек. Мақсат бар жерде оған жеткізер жол табылады.